2016 жылы Қазақстанның ет экспортын 60 мың тоннаға, ал 2020 жылы 180 мың тоннаға жеткізуді көздесек, білікті маман қомақты қаржыға жет. Бүгін Астанада басталған сүтті және етті мал шаруашылығын дамытуды ғылыми және ақпараттық қамтамасыз ету тақырыбында халықаралық ғылыми тәжірибелік конференцияға қатысушылар осындай пікір білдірді. Ресми статистикалық мәлімет бойынша еліміздегі бір сиырдың сойыс салмағы 156 келі болса, бір сиырдан алынатын сүт жылына шамамен 3000 литрдан аспайды екен. Сала мамандары бұл көрсеткішті аз деп қомсынып отыр. Бүгінгі бас қосудың басты мақсаты мал шаруашылығының тиімділігін арттыру, ет экспортын ұлғайтып, өнімділікті жоғарылату. Оған алыс-жақын шетелдерден ғалымдар қатысып, қазақстандық мамандармен тәжірибе бөлісуде. Алдағы 5 жылда бұл мақсатқа қаралған қаржы 130 миллиард теңгені құрайды. Сондай-ақ алқалы жиын барысында қолдан ұрықтандыруды қолға алу мәселесі де көтерілді. Қолдан ұрықтандыру негізінде советтік кеңес кезінде болып еді. Соны өз ойлап тапқан осы біздің ғалымдар болатын. Енді бүгінгі оны біз өзіміз дұрыс қолдан алмай отырмыз. Сондықтан я қолдан ұрықтандыруды қолға қоймай, трансплантацияға көшіп кетеміз дегеніміз артықтау болады. Ол енді ғылыми тұрғыдан ғана қарастырылады. Ал қолдан ұрықтандыру бүгінгі соны біз кеңінен өндіріске енгізуіміз керек.